армысыздар көрірмен, сайлау қарсаңының әдеттегіден өзгеше екен қоғам сезініп жатқан сияқты өзгеріс жасауға ад салысамын деген ниеттегі азаматтардың бір бірсыпырасы осы жолы белсенділік танытып сайлауға түсіп жатыр оларды парламент мәжілісіне немесе маслихаттарға сайлауға түседі деп ел күтпеген арасында танымал емес адамдарда да көп несі бар депутаттыққа өтер жолда бағы жанып іс тындырса танымал болу түк емес Басы ел ішінде адамдардың тарапынан саясатқа арласамын деген қолшыныстың артқаны себебі сайлау деген саяси іс шараны өткізу заңының өзі қоғамның пайдасына қарай өзгеріп жатыр бұрынғы пропорционалды сайлау деген түсінікке осы күні аралас сайлау сайлаудың мажоритарлық жүйесі деген түсініктер қосылды 2023 жылдан бастап аралас сайлауға қатысу нормасы қолданысқа енгізілді осы нормаға сәйкес парламент мәжілісіне 98 депутаттың отыз пайызы немесе 29 депутат депутат Мажоритарлық жүйе бойынша сайланды олар бір мандатты үміткерлер деп аталады Мажоритарлық жүйе дегеніміз ол саяси партиялар емес нақты жеке тұлғалар дауысқа түсетін жүйе осы мүмкіндікті пайдаланып өзіне сенімді азаматтар парламент мәжілісі мен жергілікті мәслихаттарға өзін өзі ұсынды олардың басым бөлігінің құжаттары сәйкес келді және тіркеуден өтті бәрі де кешегі сенбіден бастап үгіт насихат додасына білек сыбана кірісіп кетті парламент мәжілісінің депутаттық мандаты өтте шектеулі екенін ескерсек сайлау додасы тартысты болатын сияқты ал парламент мәжілісіне сайланатын қалған 69 депутат 70 пайызды құрайды 30%-ы немесе 29 адам мажоритарлық жүйемен сайланатынын айттық міне ендігі 70 пайыз деп отырғанымыз партиялардың депутаттық тізімдері бойынша сайланатындар мұнда да ешкім күтпеген жаңа үміткерлер баршылық сайлауға қатысып жатқан партиялар жетеу екен жалпы жаңа өзгерістерге жол ашылып жатыр деушілер сөздерін осындай бастамаларға негіздеп айтатын сияқты облыстар мен республикалық маңыз бар қалалар мен астана қаласының мәслихаттарына тиесілі норма сәл өзгешелеу мұнда депутаттардың елу пайызы мажоритарлық жүйе бойынша ал қалған елу пайызы партиялық тізім бойынша сайланатын болыпты ал орталық сайлау комиссиясының қаңтарда келтірген мәліметінде аудандар мен қалалардың маслихаттарын сайлау толығымен мажоритарлық жүйе бойынша өтетіні айтылған 2023 жылдың 19 тоғызыншы наурызында өтетін парламент мәжілісі мен мәслихат депутаттарының сайлауынан ел жаңаша серпін күтіп отыр осы жолғы сайлаудың ерекшелігі оның аралас сайлау жүйесі бойынша өткізіліп үйімдастырылуында екені жиі сөз болуда саяси партияларға келсек сайлаудың жаңа нормалары бойынша оларға аздап жеңілдіктер жасалды саяси партияларды тіркеу үшін олардың мүшелерінің саны міндетті түрде пәлен мың болсын деген шек азайтылды ал бұл іс жүзінде жаңа партиялық қозғалыстарға жол ашты деп жатыр мәселен сайлау жарияланған кезең елде байтақ және республика атты екі жаңа партия тіркелді партияларды құрудың жаңа тәртібінен бөлек олардың парламентке кіруіне қойылатын шекті кедергі де төмендетілді сайлауда саяси партиялардың пайыздық шегі жетіден бес пайызға азайтылды білетіндер осының бәріне бір мандатты сайлау округі бойынша кандидаттардың үгіт нәсіға жұмыстарыда да қосылып жаңа сайлау тартысы артат деп отыр жеті партиядан парламент мәжілісіндегі 69 орынға 281 үміткер тіркелді әр мандатқа төрт талапкерден келеді екен партиялар арасында сайлаушылардың дауысына талас қызатын болса керек ал әр түрлі деңгейдегі мәслихаттарға сайлауға түсу үшін 1447 үміткер іске кіріскен мемлекеттің өзі сайлаудың бәсекелестік жағдайында тартысты өтуіне мүдделі болса керек саясатта жаңа тұлғалар пайда бола бастайды сондықтан билікте сайлаушылардың белсенділік танытып бағдарламасы өзіне ұнаған ең лайықты үміткерге дауысын беріп борышын өтесе деп үміт артып отыр президент қасым жомарт тоқаевтың 2020 жылы мамыр айында берген сұхбатында айтқан күшті президент ықпалды парламент есеп беретін үкімет қағидасы ұзамай жүзеге асып кетуі мүмкін ендеше сайлау науқаны бітебере парламент мәжілісімен жергілікті маслихаттарда жігерлі жалынды іскер жаңа адамдар пайда болады деп үміттенейік оған сайлаушы ретінде өзімізді белсене атсалыссақ құба -қоб құрметті көрермендер YouTube арнамызға жазылып осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар